Бастық параттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Жансая Қожахмет, армысыздар. Қарағанды Балқаш тас жолының құрылыс барысы арнайы комиссия бақылауына алынды. Халықаралық стандарттарға сай жол 4 жолақты болып кеңейтіледі. Арнайы қоршаулармен бөлініп, жоғарғы қабаты қиыршық тас пен мастикалық асфальт бетонымен жабылады. Жоба бойынша 4 мердігер компания жұмыс істеп жатыр. Балқаш пен Қарағандыны жалғаған күре жолдарды жөндеу жұмыстары аясында мамандар тапшылығы да жоқ емес. Қазір жобаны жүзеге асыру үшін 860 жұмысшы қажет. Облыс басшысының тапсыруымен мобильді кеңсе құрылып, бос жұмыс орындарына қабылдау жүргізбек. Необходимо, чтобы войти в график. Мобильді кеңселерде штабта күнделікті жұмыс істейтін болады. Балқаш, Қарағанды және шет аудандарында орналасатын мобильді кеңселерде мердігер компаниялардың кадрлық қызметкерлері қабылдау жүргізеді. Біз құрылыс барысының сапасын бақылап, кадр тапшылығы сынды мәселелердің шешімін табатын боламыз. Түркістан облысының тұрғындары жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмектің арқасында өз ісін ашып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Аз қамтылған отбасылардың бірі бұлғаржыға мал сатып алса, екіншісі егіншілікпен айналысуда. Ал үшіншісі дүкен ашып, саудасын жүргізіп отыр. Бұрын оларда мұндай мүмкіндік болмады. Жаңадан кәсібін ашып, тіршілігін жасап жатқан азаматтармен біздің тілшіміз де тілдесіп қайтты. Ақмарал Таңқышева гүлдерді өз перзентіндей мәпелейді. Сондықтан да оның гүлдері жайқалып өседі. Сатып алушылар да сол үшін мұнда жиі бас сұғады. Көбі Ақмаралды гүл маман деп ойлайды. Бірақ оның бұрынғы дәрігер екенін ешкім біле бермейді. Көп балалы ана көп ойланбастан жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізіп, өз кәсібін ашқан. Барып, құжаттарымды өткіздім, и маған 1 300 000 бөлді. Сол алған ақшаға мына магазинді, осы бизнесті бастадым. Енді бұрыннан өзім гүлді жақсы көретін болғандықтан да басқа нәрсе емес осы бөлме гүлдерін ашуға ұйғардым. Ақмаралдың жұмысы қанша қиын болғанымен оның көңілі тыныш, себебі кішкентай болса да жанға жайлылық, жүрекке жылылық сыйлайтын гүлден жасалған өз әлемі бар. Оның бүкіл бизнесі осы бір ғана бөлмеде болса да Ленгір қаласы бойынша бөлме гүлдерін сататын жалғыз дүкен. Өзі қайсы гүл дұрыс екенін бәрін айтады. Сорт алып үйде гүліміздің бәрі күшті, көмектеседі. Жаңа қалай өсіру керек екенін бәрін айтып, сол әпше арқылы үйіміз әдемі болып гүлденіп тұр. Мамандардың айтуынша жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек өзін ақтайды. Алайда масылдыққа бой алдырмас үшін қадағалау қажет. Жұмыспен қамту орталығына келген азаматтардың дені кіріс көзін ашық айта бермейді. Дегенмен құпия тексеріс барысында әшкере болып жатады. Мұндай жандарға атаулы әлеуметтік көмек берілмейді. Бұл мемлекеттің берген ақшасы қайтарымсыз әрине, бірақ өзінің шарттары бар. Мақсатты жұмсау керек. Алған ақшаны ақшаларын алында әлеумет келісіп шартқа қол қояды. Ол жерде мамандармен түсіндіріледі, бұл ақшаны неге жұмсайсыз. Оны міндет түрде сіз маған деп бізден ешқандай нұсқаулық кетпейді. Өзіне ыңғайлы, өзінің қолынан не келеді. Біреу бар дәнекерлеуші болып жұмыс жасай алады, біреу мысалы гүлдер ашып жатыр, біреу мал шаруашылығына. Өзіне ыңғайлы, өзіне қол, отбасымен бірге жасай алатын іске жұмсаған қалаймыз. Одан кейін біздің мамандар ай сайын оны үйіне барып қадағалап отырады. Көптеген кәсіпкерлер жақын арада жаңа жұмыс орындарын ашуды жоспарлап отыр. Кәсіптері кеңейген сайын көмекші керек болады. Мемлекеттен қаржы алған азаматтардың дені мал, бақша дақылдарын дамытуға және дүкенмен шаштараз ашып отбасылық кәсіпті дөңгелетуге ден қойған. Жандос Жұмабек, Катерина Попкова, хабар 24, Шымкенттен. Елу арыстық жеткіншек жазғы демалысын Ақжайықтың жағасындағы лагерде өткізіп жатыр. Бұл оқушылардың жасыл желекке бөленген шаһарға алғаш баруы. Алдағы 10 күнде олар лагердегі ойын-сауықтық бағдарламалардан бөлек 3 тілдегі танымдық сабақтарға да қатысады. Ал дәрістен бос уақытын Оралдың көрнекті орындарын аралаумен өткізеді. Тілшіміз Талғат Исламұлының бейнесюжеті. Жазғы лагердегі демалыс кезек-кезегімен 10 тәулікке жалғасады. Әр кезектің өзіндік бағдарламасы бар. Мәселен, алғашқы 10 күнде түрлі сайыс пен олимпиада жеңімпаздары демалды. Екінші кезеңде болашақ IT мамандық иегерлері болды. Үшінші кезең журналистика саласын, соңғысы 3 тілде танымдық сабақтарды қамтиды. Мұнда арыстық жеткіншектерден бөлек Самара өңіріндегі қазақ диаспорасының 14 баласы демалуға келген. Бұл жақта 10 күн боламыз. Табиғаты керемет, таза ауа. Барлығына да керемет көңіл күйдеміз, керемет
Шараларға дайындалу үстіндеміз, сайыстар өтіп жатырмыз. Я уже много раз приезжал в Дарын. Осы лагерде 7-ші рет жазғы демалысымды өткізіп жатырмын. Жыл сайын жаңа достармен танысам. Мұнда уақыт өте көңілді өтеді. Тәлімгерлеріміз үнемі жанымыздан табылады. Бірге футбол, баскетбол ойнаймыз. Лагер бір маусымда 420-ге дейін бала қабылдай алады. Демалыс сауықтыру бағдарламасына қызықты ойындар мен өзенге шомылудан басқа музей саябақтарға танымдық саяхаттарда қосылған. Жалпы осы 4 маусымның биылғы ерекшелігі балдардың бұнда тек қана демалып қана қоймайды, сонымен бірге оқу жаттығулары бірге жүреді. Өйткені бұл дарынды балаларға арналған орталық болғаннан кейін бұнда оқу жаттығулары балдарға демалыспен бірге ұйымдастырылады. Батыс Қазақстан облысы туралы үлкен бір мағлұмат алып кету бағытында бағдарлама ұйымдастырылды. Биыл Батыс Қазақстан облысы бойынша жазғы лагерлерде 100 мыңға жуық бала демалуда. Бұл көрсеткіш мектеп оқушылардың 94%-ын қамтиды. Талғат Исламұлы, Болат Жарылғасов, Орал, Хабар 24. Елордада дәл осы сәтте триатлоннан жарыс өтіп жатыр. Кіл мықтылардың додасына қатысу үшін бас қалаға әлемнің ондаған елінен атлеттер келген. Сайыстың басталғанына 2 сағатқа жуық уақыт болды. Кімнің бағы жанып, бабы келісті. Мұны бізге Рауан Мыңбаев баяндап бермек. Әріптесім дәл қазір тікелей эфирде. Рауан, жарыс барысын өзіңізден білсек дейміз. Жансай, тағы да қайырлы күн. Я, жарыстың нағыз қызған шағы. Дәл қазір кәсіпқойлар арасында жеңімпаздардың есімі белгілі болды. Алдымен ерлер арасында бірінші болып мәре сызған британиялық Нилс Фромхолд кесті. Ал әйелдер арасында чехиялық Радка Халифал бірінші орында жеңіп алды. Алда әлі бәсекенің әуесқойлар арасындағы бөлігі бар. Қазір міне жеңімпаздар рет-ретімен мәре сызығын кесіп жатыр. Жеңімпаздың есімі жоғарыда айтып өткендей. Алдағы қазір менің жанымда осы жарыстың ұйымдастырушысы Аруна Сабыр тұр. Аруна, қайырлы күн. Жарыс қандай деңгейде өтіп жатыр? Бұл әлемдік деңгейдегі жарыс па, әлде тек Азия немесе ТМД деңгейіндегі жарыс па? Бұл жарыс әлемдік деңгейде өтіп жатыр. Яғни ал ТМД елдерінің арасында ең бірінші болып Қазақстанда ғана болып жатыр. Бұл жарыс 2018 жылы бірінші рет болды. Қазір алдыңғы жылдағы қарағанда қазір бізде кәсіпқой спортшылар қатысып жатыр. Әлемнің 50 елінен келіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстанның да атақты мысалға жаңа ғана мәреге Александр Винокуров келіп жетті. Ал енді осы жарыстың деңгейі жөнінде айттық, әлемдік дедік. Алдағы уақытта осы жарыста жеңіске жеткен спортшылар, триатлоншылар қайда барады, қайда жолдама алады? Әр жылы әлем бойынша чемпионат өтеді әртүрлі елдерде. Бұл жылы Жаңа Зеландияда өтетін болады, және сол жарысқа 40 слот жеңімпаздарға таратылатын болады. Рахмет сұхбатыңызға. Онда жарыстың жоғары деңгейде өтуімен сіздерді де құттықтаймыз. Рахмет сұхбатыңызға. Жансая әлгінде ғана бізге сұхбат беруші айтқандай, Александр Винокуров та осы мәре сызығына жеткен екен. Біз қазір атақты олимпиада чемпионымыздан сұхбат алып, оның сезімін, жалпы жарысы қаншалықты қиын болғанын сұрап білетін боламыз. Жалпы алдағы сағаттарда Ironman жарысының толыққанды репортажы назарларыңызға ұсынады. Әзірге менің айтпағым осы. Рахмет, Рауан. Жоғарда әуесқойлар арасындағы жарыс алда болады дедіңіз. Сол жарыс турасында да алдағы сағаттарда тың жаңалықтар күтетін боламыз. Бізбен бірге болыңыз. Естеріңізге сала кетейік, дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Рауан Мыңбаев. Польшаның Зеленогора қаласында Faces of Tradition деп аталатын этномәдени фестиваль өтті. Мәдени шара Польшадағы Қазақстан елшілігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Дәстүрге айналған шараға биыл отандастарымыз алғаш рет қатысып, арнайы сыйлықпен де марапатталды. Халықаралық фестивальге Қазақстаннан келген сарбас рухы ұжымының әртістері қатысты. Олардың көрсеткен театрлық қойылымы мен қара жорға биі еуропалықтардың көңілінен шықты. Ал домбыраның құлағында ойнайтын Ерасыл Әділбековтің өнері көпшіліктің таңдайын қақтырды.
Спус Казахстану утешусь барзу добрым публиком. Казахстаннан келген топ өте унады. Көрермендер мен казылар алқасы дән риза. Салт дәстүрлеріңіз бен мәдениеттеріңізді көріп таң қалдық. Біздің фестивальге қатысқандарыңызға қуаныштымыз. Сарбас рухы клубының құрылғанына небәрі 2 жыл болды. Талант иелері қазақ дәстүрін өз елімізде ғана емес, шет мемлекеттерде де паш етіп жүр. Осы жолы Еуропаға алғаш рет келді. Ол үшін қатаң іріктеуден өтті. Қазылар алқасы сарбас рухының өнеріне лайықты баға беріп, фестивальдің арнайы сыйын ұсынды. Для нас эта награда имеет огромное значение. Бұл марапат біз үшін өте қымбат, өйткені біз әдейілеп дайындалып барымызды салдық. Еуропа елдеріне қазақтың салт-дәстүрі мен ойынын көрсеткіміз келді. Я думаю, для многих сегодня сарбаз рухы ансамблінің өзгеше стилде өнер көрсетуі бұл шараға ерекшелік берді. Өнерпаздардың еңбегі көрермендермен келген қонақтардың көңілінен шықты. Клубтың арнайы сыйлыққа ие болғанына өте қуаныштымын. Фестивальге Қазақстаннан басқа Литва, Словакия, Украина, Польша мен Румыния елдерде қатысты. Көрермендердің айтуынша, биылғы ерекше серпін, сән салтанатпен өткен мәдени шара мәңгі естерінде қалады. Арайлым Жақсылық қызы Шолпан Айманбаева, Милослав Лавриновский, Польша. Көкшетау тұрғындары қаланың 195 жылдық мерейтойын атап өтіп жатыр. Осы күні шаһарда 200-ге тарта тұрғын баспаналы болды. Сонда құрақ көрпе фестивалі ұйымдастырылып, 2 жаңа әлемдік рекорд орнады. 1824 жылы іргетас қаланған Көкшетауда қазір 150 мыңнан астам адам тұрып жатыр. Мерекені атап өтіп жатқан олар бүгін ерекше рекорд орнатты. Құрақ көрпе тігуге қатысқан 5000 тұрғын ұзындығы бірнеше шақырым болатын қазақи көрпе тігіп шығарды. Осы құрақ көрпе фестиваліне белсене қатыстық өзімізді, қажетті көрпелерімізді өз қолымыздан тігіп, құрақ көрпе өз қолымыздан жасап, бірге осы жерде қатысып жатырмыз. Мен барша көкшетаулықтарды, жерлестерімді бүгінгі қаламыздың 195 жылдығымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Бүгін көкше халқы құрақ көрпе жасаудан 2 әлемдік рекорд орнатты. Оның бір ретінде ұлттық нақыштағы диаметрі 33 метр болатын дөңгелек көрпе болса, екіншісі ұзындығы 11 шақырымға жететін құрақ көрпе. Бұл жайтты халықаралық рекордтарды тіркеу агенттігінің мамандары қадағалап отырды. Сегодня побит мировой рекорд, который был установлен в Алмате. Самый длинный құрақ көрпе в мире. Его длина составила 11120 метров. Сондай-ақ жергілікті тауар өндірушілер де өз жетістіктерімен бөлісті. 5 жыл бұрын іске қосылған құс фабрикасы заманауи жабдықталып, өнім көлемін өсірген. Қазір өндіріс орны Қазақстанның ең үздік тауары байқауына қатысып жатыр. Біз биылдан бастап жылына 20 мың тонна тауық етін шығарамыз. Біз тек ет шығарып қана қоймай, шұжық өнімдерін де өндіреміз. Қала күні мерекесінде әлеуметтік аз қамтылған азаматтарды назардан тыс қалған жоқ. Облыс басшылары көпбалалы отбасыларға және мүгедектер мен жетімдерге арнап 200-ге тарта пәтер кілтін табыстады. Міне 12 жылдан кейін үйдің кілтін алып отырмын. Көптен көп рахмет. Бүгін Көкшетаудың 195 жылдығына әкіміміз бізге үй вручай етіп отыр. 3 пәтерлі үй алдым. Өзім көп балалы отбасыдан 5 балам бар. Эмоцияны айтып жеткізе алмайсыз енді бар ғой. Ол айтуы мүмкін емес. Көшті ризамын өте. Мерекеге орай бірқатар тұрғындарға қаланың құрметті азаматы куәліктері де табысталды. Сондай-ақ алтын және күміс алқа иегерлері де құрметке бөленді. Ал жалпы жыл басынан бері Көкшетаудың 195 жылдығына орай 300 іс-шара өткен екен. Аслан Иса, Азамат Қазжанов, Евгений Шинкаренко, Көкшетау, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, бізбен бірге болыңыздар. Арнадан ауыспаңыздар.